келесі шат сүйегі қазағасы симфизис публика деп аталады бұлар бізде шат сүйектерінің қазағалық беттері фаци симфизиалистың бір біріне беттесуінің нәтижесінде құралған жартылай буын болып саналады буын беттері ә, шеміршекпен көмкерілген және буын қапшығы буын беттерінің жиектеріне өзара тартылып орналасқан болып саналады және де шат сүйегінің ә, қосымша элементтеріне келетін болсақ симфиздің орталығында бізде дискус интерпубицис яғни шатаралық дискі орналасады бұл дискінің ә, негізгі қызметі жаңағы дәл осы шатаралық симфизді ә, беттестіруін қамтамасыз етеді сонымен қатар бұның орталығында бізде кавита симфизиалис яғни симфиздің қуысы ә, болатын болып саналады және де бұлар бізде әйел адамдарда ер адамдарға қарағанда диска қысқалау және де қалыңдау келетін болып саналады және де ә, шат сүйегінің қазағасы келесідей байламдармен бекітілетін болып саналады біріншісі легаментум пубикум супериус деп аталады бұл ә, жоғарғы шаттық байлам шат сүйектерінің төмпешіктері туберкулум пубикумның аралығында өзара бекетін байлам болып саналады келесі байлам бұл бізде шат сүйегінің доғалық байламы лигаментум аркуатум деп аталады бұл шат сүйегі қасағасының төменгі бетінде ә, доға тәрізді иіліп орналасқан байлам болып саналады және де бұл байламдардың негізгі қызметі мына шат қасағасын ә, берік ұстау болып саналады келесі бұл жамбас сүйегінің меншікті байламдарына жапқыш тесіктің жарғағы мембрана аптуратория жатады бұл жапқыш тесіктің жарғағы ә, жапқыш тесіктің маңында орналасқан фиброзды ірі ә, талшықты дәнекер тканьнан құралатын болып саналады және де жапқыш тесіктің жүлгесімен жапқыш тесіктің жаратық жиектері жаңағы өзара беттесуінің нәтижесінде қан тамырлары мен нервтер өтетін жапқыш ә, жарғақтың өзегі яғни канализ абтураториусты түзуге қатысады жалпы симфизда негізінен ер адамдарда қозғалыс болмайды әйел адамдарда тек ііі босану уақытысында бұл ыы кеңеюі яғни мына симфиз ашылуы мүмкін